Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып болыңыздар. Қарағандылықтар Құрбан айт мейрамының алғашқы күнін атап өтті. Қала тұрғындары жиналған орталық мешітке облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков келіп, барша мұсылман қауымын мерекемен құттықтады. Керней ауылында жаңа мешіт ашылды. Аумағы 100 шаршы метрді құрайтын жердегі Алла үйін кім тұрғызды? Қанша адамға қызмет ете алады? Көктемгі тасқыннан шайылған 118 шақырым тас жолы биыл неге жөнделмейді? Астан кестен шыққан ауылдағы ағайынның үйлерін қалыпқа келтіруге бюджеттің қалтасы қаншаға жұқарды? Аймақ басшысы халыққа қандай серт берді? Сәлден соң. Қарағандылықтар Құрбан айт мейрамының алғашқы күнін атап өтті. Қала тұрғындары жиналған орталық мешітке облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков бастаған жергілікті билік өкілдері келіп, барша мұсылман қауымын мерекемен құттықтады. Ауа райының суық болғанына қарамастан қарағандылықтардың жас кәрісі таңғы сағат 7-ден бастап орталық мешітке қарай ағылды. Құрбан айтқа жиналған адам мешітке сыймай жатты. Жыл сайын Алла үйіне келушілердің қатары көбейгеннен кейін мешіттің кіреберіс алаңын намаз оқу үшін ыңғайлап қойылған. Жоғары қабатқа сыймағандар мұсылмандық парызды осы жерде орындады. Айт намазына келген қарағандылықтардың қатарында Гүлсім Маниярова да бар. Қасиетті мерекені жыл сайын мешітте атап өтеді екен. Биыл да сол дәстүрінен таймаған әйел құрбан айтта міндетті түрде жеті үйге айттап шығуды жоспарлап отыр. Бүгінгі құрбан айтымыз құтты болсын бәрімізге, елімізде тыныштық болсын, жанұямызда бәрімізде бақ береке болсын. Ұлыстың ұлы күні мұсылман жамағатын құрбан айт мерекесімен құттықтауға орталық мешітке облыс әкімі де келді. Айт намазына қатысқан Нұрмұхамбет Қанапияұлы баршаға зор денсаулық тіледі. Құрметті жамағат, баршаңыз осы мерекелерімізбен мейрамдарымызбен шүбірлікті құттықтаймын. Сіздерге тек қана зор денсаулық тілеймін. Аспанымыз әрқашан ашық болып, айт намазынан кейін орталық мешітінің наиб имамдары Алла үйіне келген адамдармен сұхбаттасып, құрбан айт пен құрбан шалудың пайдалары мен хикметтері туралы әңгіме жүргізді. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрбан айт мерекесінде Бұқар жырау ауданы тағы бір мешітке толықты. Керней ауылында 100 адамға қызмет ететін Алла үйінің ашылу салтанаты өтті. Шалғайдағы халықтың қуанышымен тілшімізде бөлісіп қайтқан еді. Жаңа мешіттің ашылу салтанатына ауылдың 6 жасар баласынан бастап 60-тағы қариясына дейін жиналды. Айналасына тігілген күйіз үйлерде ас беріліп, халық мәре сәре боп жатты. Өйткені бұл көптен күткен көптің қуанышы. Мына мешітіміз халықтың игілігіне жарасын, Алланың ілімін елге тарататын киелі алтын орда болсын. 2500 тұрғыны бар ауылда бұрын жалғыз мешіт болған, оның өзі құлаудың алдында. Ауыл ақсақалдарының әр жиында көтеретін мәселесін ауыл азаматы шешкен. Өз қаржысына 100 шаршы метрді құрайтын Алланың жердегі үйін тұрғызыпты. Мұнда бір мезетте 100 адам сәждеге жығыла алады. Асыл шегіміздің арқасында осы мешіт салынып, бүгін осы мешітке кірейік деп отырмыз. Өте қуаныштымыз. Халқымыздың жастар болсын, бәрі ислам дініне қарай икемделіп. Іші мұсылмандық нақышпен безендірілген мешітте әйелдер бөлмесі, имам кабинеті, неке қию және үлкен бөлме бар. Барлық санитарлық талаптарға сай дейді ауданның бас имамы. Тіпті арнай мамандарды да тартыпты. Енді ауыл халқы Құран оқытып, құрбан шалар уақытта қаладан имам іздемейді деп сендіріп отыр. Бесікпен бала тербетсек, мешітпен халық тербетеміз. Бұл мешіт тек қана құлшылық орны емес, келешекте руханиятқа, болашағымызға септігі тиетін, осы жерден балаларымыз, немерелеріміз ілім алып, еліміздің парасатты азаматтары, азаматшалары шығатын имани орда болсын деп тілейміз иншалла. Сауапты іске Алла жақ, иманы бекем, жүрегі жомарт ұлдарына жұртшылықта қошеметін аямады. Үлкендер жағы бірінен соң бірі ақбаталарын берсе, жастар жағы концерттік бағдарлама ұсынды. Енді бұл Бұқар жырау ауданындағы 24 мешіттің бірі болмақ.
Гүлназия Мирханқызы, Ислам Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындар толықтай баспаналы болды. 12 ауданы суға кетіп, өңірде жарамсыз болып қалған 346 үйдің құрылысына 4 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалыпты. Ал астан кестен шыққан 118 шақырым тас жолы әзірге жөнделмейді деп кесіп айтты аймақ басшысы. Бүгін жергілікті шенділер Мұстафин ауылының ең соңғы үйлерді қолданысқа берді. Жаңалықта тілшіміз бөлісе. Қаладан жеткен бір топ шендіні шашып қарсы алған Жұмабаевтар әулетінде бүгін үлкен той. Бала шағасымен күркені алтай паналаған отбасы екі қабатты зәулім баспананың құрылысы 37 күнде аяқталғанына дән риза. Ойлағамызда жоқ, осы біте қояды деп. Келген фундамент құйғанда келген көргім, ой, мына қай уақытта бітеді деп. Енді мен Алла тәуба, мінекей бітті, мен жақсы болдым, мінекей рахмет, мінекей бәріне де. Ал қаз-қаз тігілген мына үйлерде не санағы, не көшенің әлі атауы жоқ. Өйткені судың жегінде орналасқан тұрғындарды әкімдік жаңа мекенге орналастырыпты. Суға алыс жерге тұрғызылған үйде барлығы қаланыкіндей тамаша дейді халық. Іргетасы биік, әрі бұрынғыдан мың есе артық деп отыр. Үйді салып берді бізге. Бізге көп рахмет, біздің президентімізге, облыстық әкімдерге, районы, өзіміздің ауылдың. 12 ауданнан 50 ауылы суға кеткен өңірде 2000 отбасының үйі бір мезетте суға кеткен еді. Оның 346-сы жарамсыз қалды. Құрылысқа республикалық және жергілікті бюджеттен 4 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Қайырымдылық қорға түскен ақша да қосымша болды дейді ақжағалылар. Осымен бүкіл облыста салынатын үйлерді салып, біз осы мәселені шештік деп анық айтуға болады. Осылай бүкіл облыстың күшін салып осында 75-тен астам осында мердігерлер жұмыс істеген жаз бойы. Біз осы мәселені менімше абыроймен бітіріп атырмыз деп айтуға болады. Бірақ 118 шақырым жайылған тас жолы мен жарамсыз қалған 15 көпірдің биыл жөнделмейтін аймақ басшысы кесіп айтты. Тек 2016 жылы ғана жоғарыға сұраныс жібереміз дейді. Ал құжаттары реттелмеген 100-ден астам отбасының мұңы арнайы демеушілердің қолдауымен шешімін таппақ. Гүлназия Мирханқызы, Жасам Ақылбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Чехия мемлекетінің делегациясын қабылдады. Қаламызға іссапармен Чех елшісімен оңтүстік Моравский аймағының басшысы келді. Кездесу аясында екі елдің экономикалық және іскерлік байланыстарын дамыту жолдары қарастырылды. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков Қарағанды республикадағы аумағы ең үлкен облыс екендігін айтты. Өңірімізде шаруа қожалықтарымен, мал және егін шаруашылықтарымен айналысады. Тау-кен өндірісі де дамыған. Жер асты кенінің бірнеше түрі өндіріледі. Чехиялық бір кәсіпорын ауыл шаруашылық саласына инвестиция да салған екен. Чехияда дамыған туризм, машина, құрылыс өндірісін дамытуда екі мемлекет кәсіпкерлері бірлесе жұмыс атқаруға болады. Бізде Балқаштың жағалауы туризмді дамытуға өте қолайлы аймақ. Немесе Қарқаралында да айтсақ, табиғаты көркем курортты өлке. Облыста туризмге сұранып тұрған өңірлер жетерлік. Моравский аймағы басшысының айтуынша, чехтардың автокөліктерін еуропалықтар да пайдаланады. Моравский аймағында негізінен ауыл шаруашылығы дамыған. Өз өнімдерін нарыққа шығаруда оңтүстік араб елдерімен тығыз байланыс орнаған. Егер қарағандылықтар қызығушылық танытса, арабтармен де арнайы кездесу өткізуге де болады. Инфрақұрылым мен демалыс сауықтыру жобаларын қолға алса, туризм де жақсы дамиды. Бізде Братислава, Бурна, Вена қалалары үш таған сияқты орналасқан. Бұл қалаларда тарихи қамалдар, ежелден келе жатқан қақпалар сәулет құрылысымен туристерді көп тартады. Кездесу сонда екі жақ өкілдері бір-біріне сыйлық сыйлады, іскерлік байланыс келешекте де жалғасын таппақ. Алмас Мұсабеков, Жанабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество.
вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду-не буду не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған экспедиция жұмысы Қарағанды облысының жеріне де келіп жетті. Қостанайлық зерттеушілер табыстаған эстафеталық жұмыс өңірімізде апта бойы жалғаспақ. Тарихи орындарды аралап, көне жәдігерлерге өз көздерімен куә болған зиялы қауым өкілдері айдың соңында меркіге жол тартады. Бір аптаға созылатын зерттеу жұмыстарының маршрутын мәдениет басқармасы бекітті. Облыстық әкімшілікте өткен жиында бұл мәселе тағы бір пысықталды. Ұлт жоспарының 100 нақты қадам бағдарламасының 86-87 қадамдарын іске асыру барысында Қазақстан Ассамблеясы әрбір қалаға экспедицияның символы ретінде бірегей күнделік кітап табыстамақ. Бұны өз кезегінде әр облыс басқа облысқа эстафета түрінде беріп отырады. Аталмыш экспедицияның басты мақсаты қойнауы шежіре сырларға толған тарихи орындарды аралау ғана емес, сондай-ақ ұлт жоспарында түсіндіріп өту. Хотелось бы отметить, что экспедиция мақсаты тек қана тарихи орындарды аралау емес, сондай-ақ ұлт жоспары бағдарламасында түсіндіріп өту. Сондықтан да аймақтардағы елді мекендерде келесідегідей іс-шаралардың өткізуді жоспарлап отырмыз. Мәңгілік ел мұраты ел бірлігі тақырыбында, сондай-ақ Қазақ хандығының тарихына байланысты жер тарихы, ел тарихы тақырыбында жергілікті жұртшылықпен кездесу өткізіледі. Экспедиция қорытындысы бойынша әрбір облыс 6 қазан күні мерке қаласында бас қосып, ұлы мерекенің алдында есеп береді. Аймағымызда 30 қыркүйекке дейін созылатын зерттеу жұмыстарының құрамында белгілі тарихшылар, қоғам қайраткерлері, республикалық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де бар. Осыған орай Қарағанды облысында жүретін экспедицияның маршруты да бекітілді. Экспедиция 24-25 қыркүйекте Ұлытау ауданындағы тарихи орындарда болады. Алашахан, Жошхан, Домбал сынды тарихи орындарға бар. Танысат 26 қыркүйекте Жезқазған қаласынан шығып, Теректі әулие, Жұбан ана кесенесіне соғып, Жаңарқа ауданына келеді. Сол күні Долинкада қоғын сүргін құрбандарын алған мұражаймен таныстырамыз. Бұл жолы тарихи орындарды аралаушылар Қарқаралы ауданындағы Құнанбай қажы мешітіне де бас сұқпақ. Өткен тарихқа куә болып, бүгінгі күнге жеткен жәдігерлер де зерттеу нысаны болады. Республиканы қамтыған жұмысқа өңір басшысы барлық әкімдердің сақадай сай болуын тапсырды. Зерттеуге қатысып жатқан зиялы қауым өкілдерінің сынына қалмай, дұрыстап дайындалуларын ескертті. Барысында аймақ басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков экспедиция өтетін өңірлердегі аудан және ауыл басшыларына қажетті тапсырмаларды берді. Дайындық жұмыстарына ден қойып, олардың жоғары деңгейде өтуін қатаң назарда ұстау қажеттілігін баса айтты. Мерей Өртбалкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал жаяу жүргіншілер жолынан өтемін деп джиптің астында қалған Қарағандыдағы Балқаш қаласының тұрғыны жақында үйіне шығарылады. Жоғарғы жылдамдықпен келе жатқан көлік соққысынан аман қалған 14 жастағы жасөспірімнің тек миы ғана шайқалыпты. Сол себепті қатты соққыдан жеңіл жарақат алған баланы Балқаш дәрігерлері жансақтау бөліміне де жатқызбаған.
Қазір мектеп оқушысының беті бері қарап, үйіне қайтарылады деп күтілуде. Жүргіншілер жолынан өтіп бара жатқан жасөспірімді джипті мас күйінде айдаған 54 жастағы жүргізуші қағып кеткен еді. Жағдайы тұрақты, травматология бөлімінде жатыр. Миы ғана шайқалған, жан сақтау бөліміне жатқызуға негіз болмады. Қаламызда хирург, ортопед дәрігерлері бас қосты. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген мамандардың қатысуымен өткен халықаралық конференция белгілі хирург Ғафиз Мақажановтың 100 жылдық мерейтойына арналды. Толығырақ тілші бейне материалында. Орталық Қазақстанның хирургиясы мен травматологиясының дамуына Хафиз Жаңабайұлының қосқан үлесі зор. Профессор облысымыздағы бірқатар аудандарда хирургиялық орталықтарды ашуға септігі тиген. Медицина ғылымы докторының мерейтойына арналған шараға аталмыш саладағы жаңашылықтарды көру үшін келген маманның бірі Анарбек Маңғол. Талдықорған қаласындағы емханалардың бірінде травматологиялық бөлімнің жетекшісі болып қызмет атқаратын ол бұл шараға тәжірибе жинақтауға келген көрінеді. Қайда жүргенде де біз дәрігерлеріміз, маман жетілдіруіміз керек. Болашақта қандай жаңа жаңалықтардан қалып қалмау себептен осында жылына бір рет өтетін, осында үлкен республика деңгейінде өтетін съездерге, конференцияларға біз осында келіп тұрамыз. Сәкен Сейфуллин атындағы театрда өткен конференцияда өзге елдің мамандарына арналған жәрмеңке өткізілді. Онда еліміздегі компания өкілдері травматология және ортопедиядағы технологиялар мен дәрігерлік препараттар туралы ақпарат берді. Халықаралық ғылыми тәжірибелік шарада аталмыш саладағы үздік мамандар өз тәжірибесімен бөлісті. Медицинадағы жаңалықтар мен жаңа технологияларды отандық медицинада қолдану жайы қаралды. Бұл конференциядан біз тәжірибеде қолданылатын жақын аралықта іске асыруға болатын ұсыныстарды жүзеге асыруға мүмкіндік аламыз. Алда қойылған мақсаттарды орындауға бұл шараның тікелей септігі тиетініне сенімдімін. Травматологиялық және ортопедиядағы үздік технологиялар тақырыбындағы конференция аясында тәжірибе алмасар семинарлар өткізіледі деп жоспарланып отыр. Бұл шара дәрігерлердің кәсіби деңгейін арттырады дейді ұйымдастырушылар. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қараған телеарнасы. Медициналық колледжді бітірген түлектердің 25%-на мамандықтары бойынша сұраныс жоқ. Ал облыс бойынша 17 мекеме білікті мамандарға зәру. Бұл туралы облыстық мәслихаттың халықты әлеуметтік қолдау жөніндегі тұрақты комиссия отырысында аймағымыздың бас дәрігері Ержан Нұрлыбаев мәлімдеді. Алқалы отырыста бас қосқан мәжіліс депутаттары сондай ақ жергілікті жұртшылыққа көрсетілетін медициналық көмектің сапасы мен оның қол жетімділігін талқыға салды. Тіпті адам денсаулығы мен өмірін сеніп тапсыратын мамандардың біліктілігі де сөз болды. Денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі берген мәліметтерге қарасақ, бүгінгі таңда облыс бойынша 14 мыңнан астам медицина қызметкерлері жұмыс жасайды екен. Оның ішінде 4 мың дәрігердің үлесіне 10 мың тұрғынға шаққандағы қамтамасыз ету қызметтері 32.1%-ді құрап отыр. Заключаются трехсторонние договора со специалистами. Резидентура мен ординатураға түскен жас мамандармен үш жақсы келісім жасалынады. Олар үш жыл бойы тағы оқып үйренеді. Бірақ ауылдық жерлерде оларға үй беріп, жағдайын жасайтындай бюджетті ақша бөлінбейді. Сондықтан да мамандарды жұмысқа тартуда қиындықтар туындайды. Облыс бойынша Гиппократ антын қабылдаған мамандардың орташа жас мөлшері 41-50 жасты құрап отыр. Ал жас мамандардың бұл ортадағы алатын үлес салмағы бар жоғы 16% ғана. Абай, Асакаровка, Ақтоғай, Нұра секілді халық көп қоныстанған ірі аудандарда маман жетіспеушілігі едәуір азайған. Дегенмен де офтальмология, невропатология, атерология секілді салалардың мамандарына сұраныстар әлі де күн тәртібінен түспей келе жатқан басты мәселелердің бірі болып отыр. Жүргізіліп жатқан жұмыстарға қарамастан, сіздердің назарларыңызға мамандар жетіспейтін өңірлерді атап өткім келеді. Олар Сәтбаев қаласы бойынша 12 маман, Жезқазған қаласы 12 маман, Теміртау, Қарқаралы, Шет аудандарына біршама дәрігерлер сұранысқа ие. Сондай ақ жалпы медициналық желі жұмысында 4000-нан астам шаруашылық техникалық қызметкерлер жұмыс істейді. Ал облыстың түкпір-түкпірінде жатқан алыс аймақтарға мамандарды тарту жұмыстары жүргізілуде. Денсаулық сақтау басқармасы Қарағанды мемлекеттік медицина университетімен бірлесе отырып, жыл сайын бос жұмыс орындарының жәрмеңкесін ұйымдастырады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Отбасыға арналған 7 күн акциясы аясында психолог кеңесшілер мен заңгер мамандар 15 шаңырақты ажырудан сақтап қалды. Қала бойынша тұңғыш рет өткізіліп отырған шараға бірнеше жұп кеңес алуға келген. Олардың арасында жаңадан отау құрғысы келетін жастар да бар. Бір апта ішінде кеңесші мамандардың көмегіне 37 қарағандылық жүгініп үлгерген. Кеңесші мамандардың айтуынша тіпті жас жұбайлардан бөлек 60-ты алқымдаған қарттарға да бұл көмек қажет болған. Тұрғындарға ақыл кеңес берудегі басты мақсат отбасын құрушыларға немесе ажырасып жатқандарға, сондай-ақ бала тәрбиесінде қиындық көрушілерге білімдері мен тәжірибесін бөлісе отырып, Қазақстан Республикасының заңдарымен таныстыру болып табылады.
потому что закон. Заңда өзім білем деушілік жоқ. Заң қалай жазылады, оны солай орындау қажет. Алайда кейбір азаматтарымыз бен азаматшаларымызға заңның тармақтарын, баптарын толықтай түсіндіруге тура келеді. Себебі кейбір оқыс оқиғаларда осындай заң білмеушіліктен туындайды. Аталмыш шара Қарағанды облысының білім беру басқармасының тапсырысы бойынша ұйымдастырылған. Кеңестерді өткізуде тәжірибесі мол кәсіби психологтар мен қосымша педагогикалық білімі бар және ювеналдық әділет саласында тәжірибесі бар кәсіби заңгер шақырылды. Барлық жұмыстар өтініш берушінің жеке талап-тілектері бойынша анонимді түрде өтті. Ең алдымен сіз өзіңіздің өмірлік ұстанымыңызды өзгертпестен бұрын өзіңіздің нені қалайтыныңызды толықтай түсінуіңіз қажет және өмірлік жарыңыздан да нені талап ететініңізді ұғынуыңыз дұрыс. Себебі некеге отыру дүкеннен зат сатып алу емес және ол сіздің басыбайлы дүниеңіз емес. Мұндай көзқарастан арылу қажет. Яғни екі адам отбасын құрса, оның барлық қуанышы мен қайғысын бірге бөлісу керек. Бұл жауапты жұмыс. Аталмыш шаралардың тиімділігін арттыру мақсатында қазақ және орыс тілдерінде түрлі буклеттік материалдар шағын кітапша етіп шығарылған. Жас жұбайларға арналған ақыл кеңестер, халық даналығы, тағдырға көмек. Қазақстан Республикасы неке және отбасы туралы заң жинағынан үзінділер жинақтары келушілерге тегін таратылды. Меруерт Балкиева, Жасыл Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Орталық ұлттық ұлан ардагерлер кеңесінің төрағасы генерал-майор Ерсайын Рүстемханов 60 жасқа толды. Осы орайда Қарағанды қаласындағы орталық өңірлік қолбасшылығы басқармасында ізгілікті шара ұйымдастырылды. Қарапайым ауыл баласынан Қатардағы әскери шеніне дейін көтерілген Ерсайын Шамғонұлы өзінің еңбек еткен жылдарын тек ізгілікпен еске алады. Отан қорғаушылар қатарына шақырылған ауыл баласы өзінің жас кезіндегі арманын әрі қарай ұштайды. Әскери тәртіпті ұнатқан ұлан әскер қатарында қалуға ұсыныс жасалғанда бірден келісім береді. Бір айта кетерлігі егемендік алған жылдар арасында Ерсайын Шамғонұлы қазақ ұлты өкілінің ішіне тұңғыш генерал-майор атағын алған адам. Қазір жасы 60 талқымдаған генералдың отбасы да өзінің жолын қуған. Ағалары да, ұлдары да әскери адамдар. Екі ұлым осы әскерде, біреу Батыс Қазақстанда, біреу осында. 6505 бригада командирінің көмекшісі жүріс, үлкенім пенсияға шықты. Екі інім екеуі де пенсияда, біздің әскерде істеп пенсияға шықты. Жолдасымда осында істеп кеткен. Ерсайын Шамғонұлын әріптестері ұстазымыз деп таниды. Оның атқарған еңбегін де ерекше бағалайды. Себебі еліміз егемендік алған тұста әскер қатарында қалып талай қиыншылықтарды бастан өткерген. Соның бәріне мойымай шыдап баққан нағыз азамат деп бағалайды. Біз Ерсайын Шамғонұлымен өте жақын достармыз. Өңірлік орталық қолбасшылығы басқармасында айтулы шара ұйымдастырылып жатыр. Ол әскери қызметте 30 жылдан астам еңбек етіп, осы салада сүбелі үлес қосқан адам. Оның еңбегі ұшан теңіз, айта берсеңіз таусылмас. Сондықтан да әріптестер атынан тағы бір рет құттықтаймыз. Жиын барысында той иесінің мерейтойына арнап түсірілген деректі фильмнің тұсауы кесілді. Бұл мерейтойлық жиында Ерсайын Шамғонұлына әріптестері түрлі марапаттармен бірге иығына шапан жапты. Меруерт Балкиева, Жасыл Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық әуесқой спортшы Мәскеуге велосипедпен жетті. Қарағанды Мәскеу бағытын негізге алған Андрей Кузьмин Ресей астанасына 20 күн ішінде жету мақсатын қойған. Біздің түсіру тобымыз жерлесімізбен кездесіп, оның жол бойындағы қызықты жайттарына қанығып қайтты. Велопутешествие Караганда-Москва сегодня, 14 сентября, официально считается закрытым. Прямо за моей спиной находится Красная площадь, Кремль, Куранты. Спорттың бұл түрмен айналысып жүрген Андрей Кузьмин Қарағанды-Мәскеу бағытындағы жолды шайтан арбамен жүріп өткен. 20 күн ішінде өтуді жоспарлаған Андрей мұны Қазақстан Республикасы Конституциясының 20 жылдығын арнадым дейді. Бүгінде ол Қарағанды қаласында. Саяхаттауды серігін айналдырған ол былтырғы жылы Қарағандыдан Алматы қаласына дейінгі 1000 шақырымдық жолды жүріп өткен. Одна из главных мыслей, которую удалось. Мәре қаншалықты қашық болса да, оны велосипедтің көмегімен жүруге болатынына көзім жетті. Мұндағы басты назарға алынатын нәрсе жолдағы жүру күнінің ұзақтығы. Велосипедші бұл саяхат жасаудың басы ғана дейді. Мұнымен ол тоқтамақ емес. Ол алдағы уақытта бүкіл жер шарын велосипедпен айналуды мақсат етіп отыр. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қапасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Құрбан айт мейрамы құтты болсын. Амандықта жүздескенше.